Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Визард KZ. Иә, достар, бүгін біздер деген тағы да хоррор ойын ойнайтын боламыз. Мен 2 күн бойы жоғалып кеттім, себебі видео түсіруге желание қашып кетті. Бүгін сол үшін басқа хоррор ойынды түсіретін боламыз. Ал ендеше кеттік. Так, бірінші біз деген аяқтан заттар іздейтін шығармыз. Көрейік. Ал өзім бірінші рет көріп тұрмын, бірінші рет ойнайын деп жатырмын. Так, короче, достар, бізге мынаны оқу керек қой деймін. Так, имя Билл Майл, жасы 11-де, ол, конечно, волос коричневый дейді. Так, бойы 1,45 метр, салмағы 34 килограмм. Любой, у кого есть информация, может с нами номеру дейді. Короче, достар, бұл мен ғой деймін, вроде бар ғой. Мынау мен сияқтымын ғой. Достар, короче, көп пауза болып жатса, кешірім сұраймын, әрине, арт жақта шу болады, сол шу болмасын деп паузаға қойып отырмын. Так, а достар, бірдеңе айтайын, мына графикасы бар ғой, базар жоқ екен, иә. Осы үшін лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер, топ деп ойлаймын. Және де тағы бір айтарым, қасымда деген Зеро отыр ғой, менің ойнағанымды көріп амандас қой, Зеро. Ассалаумағалейкум, достар! Е, кеттік онда. Достар, менде бір екі, үш, әлі үш, төрт видео хоррор ойын болатын шығар, пока білмеймін. Зеро не үшін қасымда отыр десеңіздер, ол да тоже маған көмектеседі, не істеу керек екен. Так, не дейді? Том, пожалуйста, собери яйца и отвези Тори. Мы с его мамой пристимся к поисковому отряду Бли и Эмо так и не нашлись. Короче, достар, бізге миссияны орындау керек қой. Дом родителей у термитов. Все, короче, енді есік аша беруге болады. Ал ана, ойбай, мынау сөйлегеннен қорқып бастадым мен, ана қоян келіп қала ма деп. Yeah, my mom just asked me to give you a dozen eggs before she dumped me. Не пәле, мен қызбын ба? What do you mean? Just kidding. Never mind. I'll be there soon. Roger that. I'll meet you back at headquarters. Так. Over. Екеуі сөйлесіп отыр. Все, болды. Так, жақсы. It's locked. Достар, әрине, бұл ойында пауза өте көп болады, себебі деген арт жақта шулай береді. The Қай жақта house has been түсірсем де. termite treated. I won't go in there. Короче, маған еме мына ойнау тоже қайтадан қорқа бастап Wonder жатырмын. how many there are. Так, кішкене дауысын басайын, достар. Өзім үшін қатты естіледі бар ғой. Міне, мына жақта тауық. Так, жақсы. Так, достар, мен пауза жасап, бір орында күтемін дегенше, уже не болып жатыр ғой. I didn't get all the eggs. Так, не істеу керек? О, міне. И жұмыртқаны алып алыңыз, ана қоян келіп алмасын. Если че, келсе, скример жасайды. Сосын бір кайфпен шошынамыз, көтіміз дірілдетіп. Е, мен тағы айналып келеме, туып қойыңдар. А, все, толды ма, не? Now I have to take them to Harry. Все, давайсың. Енді маған қаяққа бару керек? Так, өзім үйіме қайтадан кірейін. Қазір жаңа не деп еді? Жұмыртқа не қойсам, сынып кетпейтін шығар. Чили. А, все, болды. Так, жаңа не деп еді? Мынау а, жоқ, мынау мен ғой. Так, не істеу керек деп еді? Және отвезет Гарри, мы мамой. Короче, неме, бір бәле дейді, мамасы алып бару керек дей ма, сондай дейді. Түсінбедім анау сөйлегенін. Так. Жұмыртқа міне. Бұны алу керек та, бір жерге апарып беру керек. Суретте көрген қоян онша қатты қорқынышты емес, бірақ дауысы қорқынышты шығар. А, ой, так, достар, сообщение келген үшін кешірім сұраймын. Дауысын без звукқа қоймаппын сообщениенің, қазір без звукқа қосайын, не қатты қылайын, күте тұрыңыздар. Так, все, болды. Дауысын деген без звукқа қойып қойдым. Қасымда Зеро әлі қарап отыр. Если че, екеуміз бірге шыңғырып айғайлап қорқатын боламыз ғой, короче. Так, енді біз деген мынаның ішіне кіру керек деп ойлаймын. Закрыто дейді. Енді бізге қаяққа бару керек? Так, ана қоян қаяқта екен? Жақсы, қоян әлі көрінбейді пока что. Қаяқта жүргенін білмеймін. Ол осы территорияда жүру қажет. Әлде ол мына қалың шөптің, а, жоқ, трактор тұр, келе алмайды. Не пәле? Йо, достар, графиканы қараңдаршы, иә. Кайф көрінеді ғой, ё-моё. Бірақ графика низкийде тұр, высокийге қойсам, қатып кете ма деп тұрмын. Сол үшін деген мен деген Ой, мен деген анау мынау деп кетті ғой, ё-моё. Соны ескимен ойнап отырмын. Е, мынау сонда анау қоянның үйі ма? Мынау сол қоян үйі ғой деймін, иә, мына. Мен соның есік алдында жүрмін ғой. Так, достар, қазір кішкене күте тұрыңыздар. Так, достар, менің телефон зарядкасы аз кетті, соған андай экран жоғалып кетті ғой. Так, достар, мен қайтадан бастадым. Әрине, пауза болып тұрады дедім, себебі шу бола береді. Мен үйде басқа комнатада отырмын, соның өзінде ғой. Так, ей, ё-моё, экран қатып қалма. Все. Так, мен, короче, бүгінгі видеода ана қоянмен танысу және де картамен танысу сияқты ойлаймын. Бір қорап жұмыртқаны көтеріп әлі жүрмін мәз болып. Мына тауықтар қорқылдап айғайлап жүрмесе, анау қоян келіп еуіп дігдік болып жатпайық мына шетте. Мыналар не істейді? Мынаны сала ма? Ей, не қылды? Бұлар не істейді сөйтіп? Так, бәрін сындырып тастайыншы, не болады? I'm tired of walking. Блин, уже устал ходить. Где предмет? Ой, ё-моё. О-оу. Вроде маған зыту керек қой деймін. Так, анау кім қоян жоқ болса қорқыныштырақ екен. Негізі бар ғой. Қоян көзге көрінсе болатын еді. Я понял, похуй. Дым түсінбеймін. Бірақ қоян жоқ, мынау бар. Мынандай бүйтіп тығылатын, короче. Бочканы ішіне сатқан шығар. Телефон ызылдап жатса кешірім сұраймын, мына ойында что-то ызылдатады екен телефонда. Жұмыртқаны осы жерге қояйын. Мә, әдемі сен қойдым. Енді мынаны бір-бірден алып сындыра берейік. Мен ұлмын ба десем, қыз екенмін ғой. Так. Мынаның әрқайсысының өзі шығу керек па, короче, бір сөзбен айтқанда. Қиналып бөліп жатқанымыз анау қой емес қой жүрмесін. Бірақ еш жерде көрінбеді. Ол қасқа үйінде ұйқыны айырып жатқан шығар, иә. Кешке шығатын шығар ол. Вроде кеш деп отыр. Мына кірпіштің бітетін түрі бар ма, жоқ па? Не пәле, бесконечный. Так. Мына вроде кірпіштер бітпейтін сияқты ғой. Так, достар, мен ішінен бір предмет шығады деп айтты ғой деймін, жаңа сол кірпіштің ішінен шыққан соң бастайтын болмады. Қазір мына кірпіш сындырамыз дегенше бүткіл уақытымыз кетіп қалады. Кірпіштің ішінен не шығады? Кірпіштің ішінен ма бір предметтер шығу керек. Так, достар, қазір қайтадан пауза қояйын. Короче, достар, мен түк таппадым, даже қоян да жоқ. Е, бопты, зато картамен танысып алдық. Келесі бөлім может түсіремін, болмаса түсірмеймін. Бір онлайн хоррор ойын бар еді ғой. Спека мен Зеро деген, короче, Зеро екеуміз соған сода видео түсіріп ойнайтын шығармыз. Ал мынада дым жоқ. Просто так картамен таныстық. Жаңа көрдіңіздер, айналып шықтық. Мына кірпіштер деген бесконечный екен, бітпейді. Анау неге керек екенін білмеймін. Мына тауықтарға бүйтіп лақтыра ма? Дым түсінбедім, короче. Мә онда. Тауықтарға похуй. Мынаны бүйтіп жасайық. Может, қайтадан туатын шығарсыңдар, иә? Ашамыз. Е, туса, е. Е, бірақ не істейміз оны тудыртып? Короче, бізге бар ғой ана, мына жұмыртқаны алып, анау неге кіру керек? Мынаның ішіне кіру керек. И соны бірдеңке қылу керек, короче, дым түсінбедім, не істеу керек екенін. Сосын мынау не зат екенін де білмедім. It's locked. Әлде мынаның астына бүйтіп қойып кетеміз ба? It's locked. Так. Кілт дейсің ба? Иә. Жоқ қой сол кілт. Қаяқтан табамын? Так. Мынау жаңағы мен. Е, короче, достар, мен мынау түсініксіз екен, ютубтан қарап өту керек қой мынаны. Зато картамен таныстық, үздік графиканы көрдік, кайф екен. Осы жерден бір заттар іздеп, короче, ана жерде мынау бар емес пе қазір? Мына қоянды неге дедік? Міне, короче, осы мына забор бар емес пе, осымен. Ей, ашыла ма не уже? О, как раз велосипед дейді. Мә, не істейді оны? Так, жақсы. Ойбай. Так, достар, қазір видеоға қайтадан оралатын боламын. Короче, достар, мен басқа жерге кетіп қалдым. Қалай кеткенімді де білмеймін. Короче, картаны көрдім да, бір домик дегенді басу керек екен да, и соны баса салғанмын ғой. Сөйтіп, короче, соны баса салып едім, осы не арты великпен жолға шықты. Сөйтіп алдымыздан қоян бә етіп шықты, бірақ енді скрим жасамады. Так, Имамалиев, 10 жаста, қызы, коричневый, 1,42, 30 килограмм дейді. Сонда бұған не істеу керек? Пропал, пожалуйста, помогите найти дейді. Короче, осыларды құтқару керек қой деймін. Так, достар, ал сіздермен болған мен, Визард Kz. Осымен видеоны аяқтаймын. Картамен жартылай таныстық, фабрикамен. Ал қош, сау болыңыздар.